Ал ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшесі Рауан Кенжеханұлы президентке рухани салада атқарылған жұмыстардың бір парасын баяндады. Ұлы Абайдың 175 жылдығы аясында ақын шығармалары 10 тілге тәржімаланды. Жыл соңында мәресіне жететін рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша 100-ден астам оқулық аударылған. Президент кездесуде балалар арасындағы суицидтің алдын алу, білім берудің онлайн платформасын дамыту және терминология тақырыбында талқылады. Бұлардың қай-қайсы да өзекті саналады. Сондықтан Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік органдар үкіметтік емес ұйымдармен бірлесіп мәселелерді шешуі керек деді.